Хейо, барыңа сәлем, достар! Мен рассказывал қалайсың, достар? Бүгін біздер лутбокс ашатын боламыз. Лутбокстан дегенде, білмеймін, әйтеуір лутбокс па, әйтеуір аша беретін боламыз. Не түсетінін қызықты болатын шығар сіздерге. Көріңіздер, әне, кеттік. Магазинге кіреміз да. Вот, достар, жаңадан бері, достар, қанша киім алдым. Той, бір загрузкасы бар. Достар, түсіп жатыр Нұрали. Тағы да не түседі? Е! Тағы да сатып алайық. Мықты ғана, достар. Достар, сіздерге қызық болыңдар. Қазір тағы да ашылады. Тағы да не түседі? Е, давай, кеттік, тағы да купить етейік. Так. Оппо, жақсы, жақсы, жақсы. Тағы да купить. Негізі бот киімдер түсіп отыр. Жарайды, сіздер үшін бір сатып ала салайық. Айбай. Кеттік. Тағы да ашайық. Мықты. Енді аккаунтымызға обзор деген нормальный болады деген ойдамын. Кеттік енді. Складқа кірейік. Енді складта қанша нәрсе бар екенін көрейік. Так, бізде осылардан ештеңе жоқ бізде. Ал киімнен мықты негізі киімнен. Канал бітсін. Жақындап қапты. Айбой, достар, қанша киімдер түскен. Мына 3 күнге беріледі. Мынау да 3 күн. Мынау да 3 күн. Мынау 6 күнге беріледі, достар, маған. Мынау 3 күнге беріледі. Мынаның бәрі мықты, достар. Қайсысы маған шым шыға берді, достар? Ешқайсысы шынға берілген жоқ. И және бұл жақта бізде қаншама не түсті. Бұлар бізге басқа персонажға келмейді. Негізі айтсам, болмағыр. Біртүрлі. Кетті бұл, достар. Мә, аяқ киімнен түсіпті ғой бізге, айтпақшы. Загрузить етейік. Подтвердить. Пәс. Достар, енді Құрат ТЖ-ға тіркеліп, 450 подписчик кетейік осындай лутбокс ашқаным үшін. Достар, өте мықты болды. Мен өзім қуаныштымын. Осынша не түскенін, осылай киімдер уже кішкене болсын дамыды аккаунт, бірақ 3 күн, 4 күн сондайлар 6 күн. Бірақ бұл мынау 6 күнге. Мына футболка. Ал, әдемі, әдемі. Осы футболканы алайық қазір атысуға. Мен сіздерге атысу түсірмеймін. Өйткені видео ұзақ болып кетер. Әлде атысу түсіретін болсам, сіздер комментарийға жазып кетіңдер. Түсірейін ба, түсірмейін ба? Достар, осымен видео аяқталды. Видео лайк, комментарий, ана видеомызды аяқтаймыз.